Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды қаласының әкімі шаһар тұрғындарының алдында есеп беру кездесулерін бастап кетті. Пришахтинскте Октябрь ауданының халқымен жиын өткізген Нұрлан Әубәкіров көпшілікті толғандырған көкейтесті сұрақтарға жауап берді. Қарағанды облысында есептік тұлға жедел алдын алу іс-шарасы өз жұмысын бастады. Октябрь аудандық полициясының қызметкерлері рейд жүргізіп, ішкі істер органдарында тіркелген азаматтардың тұрғын үй және тұрмыс жағдайымен танысты. Аралас жекпе-жектен халықаралық турнирдің жеңімпазы Шафхат Рахмонов арқа жеріне ат басын тіреді. Жарақатына байланысты 1,5 жыл үзіліс жасаған спортшы кезекті кездесуін өткізіп, жеңіске жеткен болатын. Ағымдағы жылы өнеркәсіптік өнім өндірісінің көлемін 339,7 миллиард теңгеге дейін жеткізу жоспарлануда. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров Октябрь ауданы халқына есеп берді. Қазір қала халқы 500 мыңнан асты. Қала әкімі мемлекеттік бағдарламалар аясында тиісті жұмыстар атқарылып жатқанын атап өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында барлық мемлекеттік құрылымдарды жаңғырту, кадрларды заман талабына сай дайындау жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтты. Жиында халық пен әкім өзара сұрақ-жауап алмасты. Қала әкімі атап өткендей, облыс халқының 36% астамы Қарағанды қаласында тұрады. 1300-дей кәсіпорында бүгінде 40 мың адам қызмет атқаруда. Өнеркәсіптік өнім көлемі 300 миллиардтан астам теңгені құрайды. Қалада индустриялық инновациялық саясатты жүзеге асыра бастағаннан бері 82 миллиард теңге сомасына қаржы салынып, 28 инвестициялық жоба жүзеге асырылды. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту үшін 2017 жылы жол картасы аясында 1400-дей жаңа жұмыс орны ашылды. 23 миллиард теңгеге жуық 100 жоба мақұлданды. Экономиканың өсуі, қала бюджеттінің кірісін ұлғайтуға бірден бір себеп, салықтан және басқа да төлімдер есебінен құралған жергілікті қазына қоры 34 миллиард теңге болса, бөлінген трансфертер мен несиелерді қоса есептегенде қала бюджеттінің ауқымы 59 миллиард теңгені құрады. Мұндай көлемдегі қаржы көзі өз кезегінде әлеуметтік және басқа да салаларды дамытуға қатысты көптеген шараларды іске асыруға негіз қалады. Жиын барысында әкімнің есебінен соң халықпен сұрақ жауап алмасты. Көпшіліктің пікірінше мектептерде жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде оқыту бағдарламасы келесі жылдан бастап енгізу жоспарланған. Алайда қысқа уақытта әмбебап педагогтарды дайындау мүмкін емес. Әрі баланың өзге тілде қиын сабақты меңгеруі оңай болмайды. Сондай-ақ жылу орталығына қосылмаған үйлер электр энергиясына төлемақыны өзгелерге қарағанда көп төлейді. Ол мәселе қала мәслихатында көтерілгенмен әлі толық шешімін тапқан жоқ. Оған қоса қазіргі қаладағы өзекті мәселенің бірі көптеген адам баспананың және жер телімін алу кезегінде тұр. Олар қаншама жылдан бері кезегін күтумен келеді. Сонымен қатар шаһарда мүгедектерге жүріп тұруға жағдай жасалмаған. Октябрьском районе гаражи начали бомбить. И раскрываем, что неужели там такие гангстеры этими занимаются, что их нельзя поймать. Сомнения берут. Шахтерский поселок, это так просто, видимость какая-то. Как нам надоело 25 лет, вот сейчас, сегодня 25-й раз мы ходим то на собрание районного акима, то городского, то областного, толку нет никакого. Все обещают, все красиво говорят, а толку нет. У нас нигде в городе нету, кроме ЦОНов, вот этих тактильных табличек и тактильных дорожек. Как идет все-таки проект осуществления нашего большого президента индивидуального строительства, выделения земельных участков? Қала әкімі сұрақтарды тыңдап, бәріне кезегімен жауап берді. Биылғы жылы Шахтер кентіне жылу құбыры тартылмақ. Сонымен қатар қаламызда бірнеше тұрғын үй салу да жоспарлануда. Мүгедектердің мәселесі де бір күнде шешілмегенмен біртіндеп жолға қойылып келеді. Ал әкімнің есеп беру жиынына келе алмағандар ақпанның 14-інде қалалық әкімдікте қала басшылығымен тағы да кездесу болмақ. Келемдеушілерге есік ашық. Жаңабек Нар, Ержан Алипов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Приозерск қаласының прокуроры Ержан Тұрысбеков пен Приозерск гарнизоны әскери прокуратурасының аға прокуроры Анвар Раджапов пара алып жатқан жерлерінде ұсталды деп хабарлайды бас прокуратураның баспасөз қызметі. Бас прокуратураның ішкі тергеу департаментінің қызметкерлері қос прокурордың қылмыстық істі жабу үшін 1000 ақш доллары көлемінде пара талап еткендігін анықтаған. Ведомство өкілдері азаматтарды паралған орындарында қолға түсірді. Қазіргі уақытта іс бойынша тергеу шаралары жүргізіліп жатыр. Ал Алматы-Екатеринбург тас жолының 934 шақырымында жол көлік оқиғасы болды. Балқаш қаласы бағытында қозғалып бара жатқан Mercedes-Benz маркалы көліктің жүргізушісі болжам бойынша жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, BMW көлігімен соқтығысқан. Жол көлік оқиғасы қасқағым сәтте орын алғандықтан жедел тежеле алмаған Nissan маркалы 3-ші темір тұлпарда осы көліктердің біріне соғылған. Салдарынан BMW автокөлігінің 37 жастағы жолаушысы оқиға орнында қаза болды. Үш көлікте болған қалған 10 жолаушы әртүрлі дене жарақаттарымен медициналық мекемеге жеткізілді. Бүгінде оқиғаға байланысты тәртіп сақшылары қылмыстық іс қозғады. Аталған факті бойынша бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды, тиісті сараптамалар тағайындалды. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағанды облысында есептік тұлға жедел алдын алу іс-шарасы өз жұмысын бастады. Октябрь аудандық полициясының қызметкерлері рейд жүргізіп, ішкі істер органдарында тіркелген азаматтардың тұрғын үй және тұрмыс жағдайларымен танысты. Бүгінгі таңда аталмыш бөлім бойынша әкімшілік учаскеде 49 тұлға есепте тұр. Все собирают тихо. Көріп отырғандарыңыздай, мына пәтердің иесі келген қонақты құша жая қарсы алмады. Бірден камераға жүгіріп, тіпті полиция инспекторын жағадан ұстап итеріп те жіберді. Тексеру барысында өзінің әкесімен ішімдік ішкені анықталды. Октябрь аудандық полициясының қызметкерлері жағдайға сәйкес іс қозғалатынын жеткізді. Алайда азаматша керісінше үйіме басып кірді деп прокуратураға арыз жазды. Затын айтып қорқытты. На второй этаж ходим купаться. На второй этаж? Кто там живет у вас? Будников Александр. Ал мына пәтердің іші іріп-шіріп шашылып жатыр. Қарасан жүрегін айнитын қора қопсы да маскүнемдікке салынып кеткен ерлі зайыпты өмір сүреді. Күйеуі тоқпақта артынан ішімдікке үйірсік болған. Қазір есепте тұр. Тіпті белгілі болғандай бұл екеуі ата-ана құқықтарынан да айырылған екен. Осында есепте тұрған отбасыларға бас сұққан тәртіп сақшылары жағдайдың оңалмай тұрғанына қынжылады. Сондай-ақ осыған ұқсас 10-ға жуық пәтерде тексерістен өтті. Аталмыш іс-шара аймақтағы қылмыстық жағдайды жақсартуға және алдын алуға бағытталған. Қарағанды облысы аумағында есептегі тұлға жедел алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Аталған шара төңірегінде Октябрь полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторлары және олардың көмекшілері мен жергілікті полиция қызметі басшылығын нұсқауымен тиісті жұмыстар атқарылуда. Атап айтсақ, жаңа өздеріңіз көргендей есепте тұрған азаматтың үй-жайы бойынша тексеру жұмыстарын жүргіздік. Да? Я же говорю, он сейчас уже хорошо на поправку пошел вроде бы. Взялся за ум, да, жить? Сондай-ақ ювеналды полиция инспекторлары балалардың ұсақ бұзақылық жасаумен айналысатын отбасында тексерді. Осыған байланысты Қарағанды облысында кәмелеттік жасқа толмаған балаларға арналған әлеуметтік психологиялық орталық ашылған. Онда психолог мамандарының ақыл кеңесі арқасында күйзелістен арылады және отбасы тауқыметіне маскүнемдікке салынғандарға көмек көрсетіледі. С местными полицейскими службами. Біз жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге осындай рейд жұмыстарын жиі өткізіп отырамыз. Шараның мақсаты
балалардың бұзақылық жасауына не нәсе түрткі болады, осын анықтау. Мүмкін отбасы жағдайында қандайда бір қиыншылықтар, келіспеушілік орын алған болар. Осының барлығын анықтау біздің міндет, және орталықтың көмегіне жүгінулерін сұраймыз. Себебі орталық мамандары көп көмектеседі. Бізде сондай-ақ әртүрлі курстар бар, баланың қызығушылығын арттыруға арналған. Оның барлығы тегін оқытылады. Полиция қызметкерлерінің бақылауында жақында ғана түрмеден босатылған адамдар да бар. Мемлекет тарапынан оларға арнайы көмек көрсету орталықтарын ашу қарастырылуда. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық бейнелеу өнер музейінде «Қызыл із» шығармашылық авторлық фотокөрмесі ашылды. Жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында және музейдің 30 жылдығына тұспа-тұс ұйымдастырылып отыр. Аталмыш көрме Ауған соғысына қатысқан жауынгер интернационалистердің ерлікке толы өмір жолына арналған. Көпшіліктің назарына мұрағат құжаттары, суреттер, сарбаздардың арнайы киімдерімен жазған хаттары қойылған. Биылғы жылдың ақпан айында кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 29 жыл толады. Осыған орай облыстық бейнелеу өнері музейінде екі кезеңді бейнелейтін 45 жұмыс қойылған. Сонау 80 жылдардағы соғыс оқиғалары және қазіргі сәт. Фотокөрмеге қойылған әрбір туындының айтар ойы айғақ. Ол тарих, орта қайғы қасірет пен қыршын кеткен тағдырлар. Көрмеге Ауған соғысының ардагерлері де қатысып, өткендерін еске алды. Сол кездегі қолданған заттары, киімдері және қолжазбалары барлықтары сақталған. Міне осының барлығын көріп есімізге алып жатырмыз. Енді мына осында келіп отырған жас балаларға айтарымыз, сол кезде біз көргендей соғыстар болмасын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп тілек айтқым келеді. Бүгінгі жас буын осынай көрме арқылы сол бір сұрапыл соғыста өздерінде жігіттердің отан алдындағы борышын адал орындағанын, олардың патриоттық сезімнен тағылым алсын деген ниетпен ұйымдастырылған. Көрмедегі әрбір туынды аман қалған қазақстандық жауынгерлердің үйлерінен әкелінген естелік заттары жұрт назарына қойылды. Онда суреттер, мұрағат құжаттары және сарбаздардың арнайы киімдерімен жазған хаттары. Осының барлығын көргенде жауынгер интернационалистердің ерлігіне бас кесті. Енді бүгін осы өткізіп атқан көрмелеріміз енді бәрі арналған жастарға, Қазақстан, өзіміздің Қазақстан патриоттық жастарды тәрбиелеу үшін, енді рухани жаңғыру бойынша, енді осы тарих бойынша ешкім ұмытпасын дегендей, жастар көздерімен көрсін, өздері көздері жетсін дегендей, осында біз 29 жыл бұрын сондай соғыс болды дегендей. Көрменің ашылу салтанатына жоғары оқу орнының студенттері мен мектеп оқушылары да қатысты. Ел тарихымыздың қайғылы кезеңіне куә болып, біраз керекті дүниелерді біліп ойымызға түйдік, дейді жас буын. Көрмеге келген себебім өзіміздің патриоттық сезімімізді ояту үшін, осындай мықты-мықты батыр ағаларымызды тану үшін көптеген батырлық істерін көріп, мысалы жаңағы нелерден соларды танып білу үшін. Сол енді әрбір қазақтың азаматы, қазақ болмаса да әрбір жігіт өз отанын қорғауға тиісті ойлаймын. Өзім алда әскери адам болып жатсам, осы отанымды барынша адал қорғауға тырысамын. Сонымен қатар бұл жерден соғыс барысында қаза тапқан жауынгер интернационалист Юрий Фроловтың мүсінін көруге болады. Көрме ақпанның 20-сына дейін жалғасын таппақ. Ал Ауған әскерлері өз жауынгерлерінің ерлігін әркез есте сақтайтындарын жеткізді. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аралас жекпе-жектен халықаралық турнирдің жеңімпазы Шавхат Рахмонов арқа жеріне атпасын тіреді. Жарақатына байланысты бір жарым жыл үзіліс жасаған спортшы ағымдағы жылдың 9 ақпанында Ресей мемлекетінде кезекті кездесуін өткізіп, еліміздің намысын абыроймен қорғап, жеңіске жеткен болатын. Кеншілер шаһарына табан тіреген оғлан жас буындарға шеберлік сабағын өткізіп, қаламыздың тілшілерімен де кездесті. Шавхат Рахмонов ММА спорт түрінен Қазақстаннан шыққан тұңғыш чемпион. Сонымен қатар Шавхат аралас жекпе-жектен екі дүркін әлем және Азия чемпионы. Қазіргі таңда бұл спортшы 8 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. Соңғы жекпе-жекте жерлесіміз грузин спортшысымен жұдырық түйістіріп, қарсыласын тұншықтыру әдісімен жеңген болатын. Аралас жекпе-жек спортында Шавхат ең жас чемпион деген атаққа да ие.
Соңғы кездесу мен үшін оңайға соқты деп айта алмаймын. Себебі қарсыласымда мықты спортшы болды. Енді мен 1,5 жыл үзілістен соң қайта спортқа оралып жеңіске жеттім. Қуанышымда шек жоқ. Ең бастысы маған үміт артқан жандардың сенімін ақтадым. Қазіргі таңда денсаулығым, дайындығым бәрі қалыпты. Ендігі мақсатым чемпиондық белдігі үшін өтетін кездесуде жеңіске жету. Шафкат Рахмоновтың жаттықтырушыларының сөзіне сенсек, оның келесі кездесуі дәл осы спорт түрінен әлем чемпионы Алексей Кунченконға қарсы болмақ. Бұл жолы қос спортшы M1 Global чемпиондық белдігін сарапқа салады. Еліміздегі ММА федерациясының басшысы өз сөзінде Шафкат Рахмонов болашағынан үлкен үміт күттіретін спортшы екендігінде тілге тиек еткен болатын. Әрине Шафқаттың соңғы кездесуінде бәріміз қобалжыдық. Себебі өздеріңіз білесіздер, бұл спортшы жарақатына байланысты 1,5 жыл спорттан шектетілген болатын. Бірақ Шафқат спортқа қайта оралып тез қалпына келіп, тіпті соңғы кездесуін уақытынан бұрын аяқтап жеңіске жетті. Осы жеңісімен бәрімізді қуантты. Қазіргі таңда Шафқат Рахмонов ешбір кездесуде жеңіліп көрген емес. Біз бәріміз Шафқатқа үлкен үміт артамыз. Шафкат Рахмонов тек тілшілермен ғана кездесу өткізген жоқ. Ол өзінің артынан өсіп келе жатқан спортшылармен де жүздесті. Сонымен қатар әлем чемпионы жас спортшыларға арнайы шеберлік сабағында өткізді. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Естеріңізге саламыз, 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында аймақ басшысы Ерлан Қошановтың облыс тұрғындар алдындағы есеп беру кездесі өтеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар. Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23 ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22-ші ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ, қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23 ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.